Мен ағашым. Өтірім соқпаса, мен ғой бір келген. Мен бір келдім. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Темір өткізеді. Сол екен. Ахмет келді бүгін. Жоқ, жоқ. Өлтіріп тастаған ол Темірлан, оны өлтіріп тастады. Жоқ, Ахмет ойнама. Ол бассейнға түсіп жатыр. Темір өлтіріп тастады оны. Нұрбол өтірікші, ол оны айтып жатыр. Өтірікші. Достар, бұны өтірікшілерге сенбеңіздер. Достар, Темірлан деген өтірікші. Дос. Сенесің ба? Әлде Нұрболға сенесің? Мен қотақ жемей, өзінен өзіне қотақ жемей. Құры. Достар, мына қотақ жейін деп отыр. Достар, мына Нұрбол деген ам жейін деп отыр. Достар, мына Темірлан екеуі. Ахмет жейін деп отыр. Нұрбол болса өз бір бәлесін жейін деп отыр. Ауыздан сынған екеуі. Ей, Нұрбол айтсай. Нұрбол көтің қысшы болды. Өзі ғой. Нұрлан көтің қысшы болды. Ей, Нұрбол. Нұрболды сен де қыс, екеуің де. Ей, мен Ал дым. сен қыспайсың ба? Мен не қысам? Сені творцияға қоя бермей қыс, иә? Мен қойып отырмын ба не? Қоя бермесін. Әйелің бар ма? Бар. Қане? Міне. Қане? Қайсы? Е, мына творцкийда отыр ей. Көрсетші ал. Көрсетші. Көрсетші. Я көрсетпеймін. Әне нахуй творцкийда отыр. Әдемілеп ойнамаймыз да нахуй. А, қайсы ал, қайсы, қайсы ал көремін. Көрем нахуй сен. Көремін нахуй. Ира деген. О. Ира, сен мынау? Неге? Енді бағана ғана творческийді. Айттым ғой нахуй. Творцкий ұрып отыр нахуй. Ей, қараңдар, сендер көрсетші, лақтырамын да көміп кетемін Құршы келіңдер. бар нахуй. Е, короче, ол бүйтіп жатыр. Нахуй. Ол бүйтеді бірінші барады да, мына творческийға қояды да, сосын мен ұрайын деп жатқан кезде барады да, выживание қояды. Ербол бар ей, кемір аға, ке қасыма. Әлі бізге де ресурстар алып тұр. Беремін сендерге мәңді. Мә, ана бәрі суға тыста, суға тыста. Тыста деймін суға. Е, гына ағаңдар Нұрбол мә Суға саған. тыста. Кирка аласың ба, алмайсың ба кирка? Әй, А? әй. Лақтырамын мә. Маған да бер. Ей, Ербол, бәрімізге әп бер сондай. Қарсы творческий қойшы, алып алайықшы. Жоқ. Я, Мә, Бер. Нұрсұлтан. Кім мен алдымда тұрады соған бірінші ат кім? Нұрбол дайындал, Нұрбол дайындал, кирка. Ей, Темірлан енді кет Нұрболға беремін енді. Иә? Енді Нұрболға кирка беремін, кет Нұрбол. Құры бар. Мә, Нұрбол. Мә. Мә, ал тез. Болды, менде дым жоқ. Құры бар өзің. бәрі меч бар, не ағаш сындыруда несі бар? Кім? Топор. Менің ба? Е, бізге де әп берші. Не алып беремін? Кет гриб аулаймыз. Ей, Темірлан, Темірлан мені ұрып жүр. ей. Кім ұрады соны Жанымды азайтып тастады. Кім ұрады соны өлтіріп кетемін қазір. Та балық беремін екеуіңе теңдей. Бір балық алатын, екі балық алайын. Қашы мен алайыншы Ербол. Жіберсе. Е, мен баяғы алайын ғой. Жастар металы. Қайте би осылай да алайын. Нұрбол мен бүйтіп атамын ба? О, балық жүр. Е, әне балық балық көрдік ғой. Ай, ёпай, берге. Ай, тут шығып жатырмын. Нұрбол мына жақтан балық атам. Әне балық атып өлтіріп жатырмыз Нұрбол ал. Қалайынан садақпен ба? Иә. Ербол садақпен тұрып өлтіріп жатыр ғой. Ербол маған садақ берші. Өзінде біреу ақ. Блядь, берші де немен аулай берші. Ербол, Алып беремін ғой садақ екеуіңе де. Мә, келіңдер садақ алып беремін енді. берші маған садақ алайын. Келіңдер. Келіңдер, маған кім бірінші келеді соны садақ беремін. Осылай тез. Бұл жақтан нұр келді өйткені. Темірлан саған садақ алып берейін ба? А? Не? Бол тез, берші маған. Керек жоқ. Садақ әперші. А? Керек жоқ. Е, Ербол екі оғымен әпер, екі оқ. Мә, Нұрбол саған лақтырамын қазір. Мә, Екі мынау садақ оғымен. саған. Мә. Әй. Біреу атылған оқтар. И бір-бірімізді өлтірмейміз. Болса еді, садақ берсей. Берді ме садақ? Берген жоқсың. Көрі қайтты. Алған жоқпын. Сен алған. Кәні берді. Мә, Сен енді бер. Жаңа саған садақ берейін ба? Болды, құры кет бар, маған алдында тұрып маған айтамын да. Мә, кімге не берейін, не қармақ. Алдың ба? Иә. Болды, кет. Гүл. Жастармен таң. Кет енді балық аулауға кеттір ол. Ей, жынды! Ема бір ағашта 64 блок шықты. Ай! Кеттім мен жердің астына кіріп ата алайын енді. Е, жынды мынау. Жынды біреу мені өлтіріп тастады. Кім екенін айтайын ба? Кім? Е, аман отында. Амандар. Алып жатқан жоқпын, келсең тез ақ өтсей. Суға басып өлдім. Не? Сол үшін ауа жетпейді ол. Қаш, әге. Ал бол бар, заттарың бәрін ал тез. Мені алдайын бәрі. Ербол, ананы аш. Ана маған жаман атып жатыр. Айттым ғой, өлтіріп тастап жатыр. Өлтіріп тастадым, келе беремін. Е, отын ешкім алмасыншы. Құм жинаймын мен. Судың астына сендер балық өлтіріп берейін ба, төбеге ұша беріп балықты. Е, әне мен оттарым амандар. Е, Нұрбол, қолыңа не алмадың? Маған өзім тауып аламын. Е, өтірікші. Шота. Сука. Не алып алған? Золотой алған. Не? Золотой не? Мына жақта заттарың жатыр, алшы Нұрбол. Қазір. Мен жақта жатыр заттар, миллион заттың жатыр, бар салшы. Мен балық өлтіремін. Ама. Заттарын кім алады сол қайтарып береді. Әйтпесін атай өтіп шыға. Жастар мен тағы. Кеттім мен мынаның бәрін блокқа айналдырамын. 64. Е, жуан балық. Өзіме үй салып аламын мен қазір. Сен бұған қаяқтасың? Так, болды. Екі саженец туып түсті. Темірлан, А, қаяқтасың? мындамын. Құм жақтасың ба? Жоқ. Құм жақтан кетіп қалдым. Кел, кімге ешек алып берейін, Нұрбол, ешек керек па? Ей, Ербол, сен не бәле бәрін творческийді алып жүрсің не? Жоқ, алып жүрген жоқпын. Бәрін тастаймын ба творческийдағы, бәрін тастап тастаймын қолымдағы. Надоел. Ешек алып берейін ба? Әке, Қот. маған жеммен алып бер. Газдикіні. Сандукты алып берейін ба? Сандыққа. А? Қасына бір көрімдік пен бір алмаз салып жүр. Аузың жапшы. Иә, алмаз салып жүр деймін. Е, кімге қойыңдар? Ербол, көрімдік пен алмаз салып жүр. Е, Ербол кімге қойшы? Шайтами. Кімге? Ербол, көрімдік пен алмаз салып жүрші. Ербол кімге қойшы? 64 алмаз салып Түн батып отыр, кімге қойшы? Ербол! О, түнге жүріппін ғой. Ден. Ночь. Қазір саған Нұрбол ешек үйретіп берейін ба? Ешекпен не әпер? Мына ешегің үйренбеді ғой. Үйренемін. Қуып отыр. Ой, сігілей. Басқаша. Басқаша. Бүгін менің күнім, көңіл күйім басқаша. Корм, корм, корм. Қаш, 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 қаш. Мен әлі не етір? Я қашай! Құрыш бар. Қасымда неғып мен жолмен жүрсің? Кетіп жүр, сен жолмен жүрме. Е, маған келіңдерші. Ей, маған Ербол айтпақшы, алмазбен не береді? Жастармен та топырақтар керек маған. Маған короче. Мә, Нұрбол, ешегің дайын. Әке, қасына бір бәле салып жібердің ба? Бір алмаз, палка, сондай Маған келсе, маған келесің ба? Сен қайдасың? Палкаң ал. Төбеге ұшам, төбеге қараңдаршы. Тыбыр жаздай салшы бізге. Ешек өзімен бірге алып жүрмін. Ешекті байлап ода. Ешекті байлап ода маған қарай. Көрдің ба? Мынау кім? Ойбай. Мына сендерсіңдер ма? Ешек, ешек төбеде сап. Алып ал ана заттарым бар. Ой. Ербол Өзің ешекті алып ал. тауып. Сұндыққа бір бәле салдың ба? Жоқ, енді. Кетші Ербол өзіңе. Бір етке сап беремін. Сендер бірінші ешек. Алмаз сондай бар тауып салып бер. Алмаз хотя бір алмазын не салып берші. Өз ешегіңді алып алайыншы, қазір істей тұршы. Өз ешегіңді. Е, мен мына жақтағы заттарыма ешкім түспесін. Не. Е, Темірлан! Мына Темірлан көреміз осыдан. Көріп тұрмын бәр затымды. Үйренбейтін ешек екен ол. Көріп тұрмын Темірлан бәр затымды. Дей берме жын сияқты. Не істеп отырсың? Мен ешегім малтасында ебай заттар көп жүретін шығар, иә? Алмаз, қылыш. Не істейін деп жатсың? Иә, ана жол. Кімге ешек апарып берейін тағы да? Маған. Как кімдер төбеде әкеліп беремін. Е, өлтіріп алмашы әйтеуір. Қайран ешектерді. Жаңа жерде тұрсыңдар ма? Қаш Темірлан. Төбелерін араңдар ау. Маған ол. Ербол, іште алмаз сондайлар салып жүрдің ба? Тоқтасың. Алмаз содан кейін палка салып жүрші. Е, маған керек. Ешек маған керек. Ешек. Маңдар ешектерін алыңдар енді. Қаш менікі ол, менікі. Мен маған бері заказ бергем. Қаш Жоқ. Темірлан менікі. Е, маған берші. Құма менікі, мен Мініп мен ал, маған мініп бері ал, заказ мініп ал. бергем. Мініп алыңдар, кәй біреуің тағы аты кімге апарып әкеліп берейін. Е, е, көріндік, самағансың ғой. Қазір алып төрт. Е, маған да берші. Екеуіңе де екі алмаз берейін ба? Құма ше, 64-тен бір. Мықты шығарсыңдар. Е, Алмазный блок беремін. е, алмазный блок бір. Е, маған бер. Кәй екеуіңе 64-тен беремін. Темірлан, алмазный. Мә, Әке, мә, алыңдар біреуін. менікі, менікі, мен алдым. Мә, Темірлан. Е, Ербол, сен ақымақ екенсің ғой, иә? Мына қарасай, жастармен тағы. Рахмет. Е, сағрай инвентарға қосып қойшы, Ербол. Кет, кет, құрыңдар. Ербол. Иә. Е, палка алып берші маған. Сендер ештеңе бермеңдер. Е, сағрай инвентарға қосып қойшы. Темірлан ағасы, жастармен тағы қартайып, жастармен тағы. Ербол. Е, давай броня істеп аламыз а. Қазір броня бәрін істеймін. Мен де істеймін. Мен саған инвентар жоқ. Қайтадан дос болайықшы. Иә. Е, кім? Тауып берем. Тауып берем. Е, не мен ешагыма мынағансың не? Давай, міне, қазір чит деген жерде тұр. Чит деген жоқ қой. Әке, әке, әке. Ешагынан түс. Ешагынан түс деймін. Әке, болды. Бос жер не бұл ешагынан түс. Міне болды. Әке. Ё-моё! Не? Қанша? Қос қойдың ба? Мә, Бізге де қосма ма? Иә. Ешагым, ешагым. Ешагым. Тамақ табу керек еще бізге. құрыңдар тауып бермей тамағыңды. Ербол. Ербол. Тамақ тауып берші. Өліп жатырмын. Не, мынаны алыңдаршы, бұны кіргізіп қойыңдар. Ербол, ана жерден кіргізіп қойшы, өтінемін. Ербол. Е, мына қараңдар, неге ұнайын ба? Ақ, Ербол, мына жерін қыстырып қойшы. Кетіп мына мына қараңдар ау. Сендер мынаған ұнамайсыңдар ғой әлі, мынаған қараңдар. Мынаған қараңдар. Ема, Ербол, рахмет. Алмазный дос. Ема, не қанша алмаз. Мен кеттім броня істеп аламын. Басқаша. Ербол өзіне талай броня істеп отыр ғой. Броня бар, оны сасып жатыр ғой уже. Қарасай, Ербол немен жүргенін. Ербол немен жүргенін қарасай. Шошама. Е, түсіп кетпей суға. Содан жасасын ба Ербол? Қой, халық боласың. Сен бұл скорсын көрмегенсің ғой? Қарасың, маған қарасыңдар ол. Маған қарап тұрсыңдар ма? На, маған қарап тұрсыңдар ма? Иә. Маған қараңдар. Бек артын. Саған спок жетіп алып қара жүгіре бер. Не тауса? Ербол, жастармын тағы. Ема, менде заттар жетеді уже. Менде заттар жетеді. Мен киім алдым уже. Алмадым не бол. Мынау аласыңдар ма, мына шашқа? Иә, Темірланға бер. Керек жоқ маған. Мен тек ат тап, не тапқым келіп жүр, ешек. Ешектің жұртқасын жарып берейін ба, Өрен? Жоқ, менде арқан жоқ отыратын. Арқан барын берем. Давай бер. Ё-моё, мыналарың алмазный қылышпен. Ей, өлтірме бізді. Ей, чё там, братишка? Ей, басыңа бір хедшот қой. Мә, сендерге, мә, Темірлан. Е, Ат тауып. Ат тауып ал. Та берейін ба, мә. Давай, давай, давай. О, рахмет. Ху, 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 ху. Шошқа, маған сен тамағың керек. Ат тауып берейін ба сендерге? Ешек болсын. Е, маған ат тауып бер. Ешек тауып берейін. Е, маған ат тауып бер. Жастармын тағы. Жарайды, тауып бер. Лошадь деген қаяқта? Маған тамақ керек болып жүр. Е, тамақ таппай жүрмін. Қасыма келем. Аман есен. Е, е, ош. Егінмен айналысам е. Е, мен маған атты үйретіп берші. Ера. А? Атты үйретіп берші. Ей, Ербол. Қуасың ба? Міне ойбай. Ер... Тауып беремін, лошадь. Лошадь деген қаяқта? Айтиш. Ей, ешек тауып берейін ба? Лош тауып берші. Үйретіп берші еще. Алма бер. Я сол, жоқ, ол емес, мынау. Алма бер, үйретіп бер. Алма беріп үйретпеймін. Былай үйретіп беремін деп. Мә, мысалы. Әне, үстіне бәрі қосылса да жай мынау. Аха. Давай. Ей, ёб твою мать. Темірлан, сенің үйіңде не бар еш? Қолымда шын ба деп қараймын, қараймын. Түспейді. Има сразу үйренді. Ей, шу не атынан аламыз? Сразу үйренді ғой менің атым. Е, тұнбады көтер, күнге қойшы. Сен бірінші мен ат тауған не жатырсың? Басқаша. Бүгін көңіл күйім басқаша. Уху. Несін ба, не ат бар? Нұрбол, ат аласың ба? Ат аласың ба? Ишак болады. Өлтіре салайын ба? Май жұртың ба? Қайдан білесің, мен алып қойдым соны. Е, кеттік, е. Күнге қойшы, Ербол. Ол не? Ей, Ербол, бізге блок алып берші хотя бы. Мхм. Я алмазный блок алып бер, ой, ұялдырсыншы мені. Я, ұялсайсың. Бізге айда бірақ блок алып бердің ғой. Үй салуға блок алып берсең, бомж болып жүр ғой. Темірланды қарасайшы, қанша блок бар. Қайсы? Бля, кетіңіз. Мен өзім не қазып алдым. Има, Е, Нұрбол, қаяқтан айтсайшы. е, алмазный броня қайтып алынады? Турский екенін білесің ба? Ербол, Торскийде жүр нахуй. Иттің ғана шошқасы. Е, қармақ жатыр ғой, е. Ал болса Темірлан. Кәне, Міне. кәне, Ишагым, ишагым. жоқ қой. Судан сен өте аласың, білемін мен, мен ишагымсың сен өткен. Ешек. Судан өте аласың сен. Ей, ёб твою мать. Нұрбол, Амаңдырайын. Нұрбол. Ей, ёб твою мать. Има, менің инвентарым сразу толайын деп жатыр. Қасыма шақырып алайын ба? А? Шақырма. Қандай қасқа? Нұрбол, сен неше қаяқтасың айтшы. Айтпай. Короче, Көтіңнен. Қасыңнан. Ербол. Ербол, көтіміз, Қасыма тимеңдер мен. Кім қасым Ербол, анасын жеп көреді. Көтіміз тыс қалды, короче, Ербол, дым бермеді. Тыс қалды көтіміз. Өзім әдемі арал тауым. Иә, Нұрбол. Көтіміз тыс қалды, Нұрбол екеуміз. Өзім әдемі арал тауым. Кет. Тауып алам. Тауып алдым. Прими аналар. Кеме менің қасыма. Мен арал деген сөзге қарағанда. Мен кеттім өз басқа арал тауып аламын. Барыңдар. Менің қасыма ешкім келмейді. Мен барамын да үй салып аламын. Жалқам кетті. Күчі. Күчі. Ема дерзкий жер тауып алдым. Кеттім Ә, осында. мен жолқым жолда құлап қалыпты. Жоқ, қақта саншы. Кеме. Тупо бара салады саған. Барма, Ербол. Куда деген болса да, қасаласың. Иә, куда дегенге ұқсады. Лайв каналында қошқан. Басқаша. Ема, мен дерзкий зат жасап жатқан, прикинь. Әдемі арал тауып алған ба? Қой. Была, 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 была. Басқаша. Кейін келсем, осы жүз көрдім ғой, ана талдасында отыр кейін келі. Кездес па? Әдемі жер ма, Ербол? Хочу. Ербол, әдемі жер ма? Оқпын ана жақта, мынау жоқ істеймін. Не жүр? Темірбан не? Темірбан артқа қарасаң мен жүрмін ғой артыңда. Қараса, мына жақта мен отырмын ғой Темірбан. Мына жақта мен отырмын ғой. Бері. Е, Ербол! Мә, кет жүр. Жоқ, ана жаман секіреді ғой. Әке. Сағатымды алма. Атым кетті. Басқаша. Мә, не істесек болады енді, а? Е, берге бер. Аннан, аты. Жүргенше мен. Берге бер. Бірақ дерзкий секіріп қояды мынау ат. Өртейін ба аралды? Нені? Машин. Или қойлар жүн қылып қылайын мен. Сөйт. А, атың жүн қылып жүрейін ба? Жоқ. Кімге жүн керек? Маған. Маған, Қойлар жүн берейін ба Маған. әкеп? Маған ба? маған, Маған да. маған да, Маған да. маған да, Маған да. маған да. Маған да берші, Ербол. Маған да берші, Ербол. Ербол. Ей, бля. Өзіңе бастап тұрған. Короче, мен қоя салайын, сендерге қойдың жүнін істейтін алып беремін екеуіңе бір бірден. Қой жүн өздерің қасына ма? Желание жоқ. Жүр. Қайсынан не бір істейсіңдер болды ғой. Аха. Істеймін. Та тоқта мен мына қойдың орасы қояйын. Нұрбол, сен жаңа жерде тұрсың ба? Сол жерде мен уже әдемі не істеп жатырмын. Не істеп жатыр? Мен жәнеге қойдың қорасын несін істеп берейін ба? Мына жерге қойдың Істесең қорасын істеп бер. Істемесең істеме. Осы жерге қойдың қорасын істеймін, иә? Мен қора жасап аламын өзіме. Ей, Ербол, маған істемей ақ қой, қоясың. Ой, жында төсегіңді кім соғып береді сенің онда? Ұйықтамай ақ қой. Лава, лава, лава. Еме, маған керек. Нұрбол. Нұрбол. Мына ешегіңді алса өлтіремін қазір. Кірме нахуй. Мына қарасай маған есек. А, өлтіре бер, ә? Ешегің жүнін қыртсайын ба? Қыр. Маған жылқы керек жоқ маған онда. Жылқымды өлтіріп тастаймын. Жылқымды өлтіріп тастаймын. Мен өзіме әдемі арал соғып аламын, Ербол, ә? Арал Е, қайсы маған немен атып жатқан? Өлкетен. Е, бергеш бер амшықтың істей керек. Ербол, айтшы, әдемі соғып аламын ғой, аралын. Е, мен жылқымды өлтірем. Өлтіре бер. Мен қазір салют атамын төбеге дайындалдым. Е, жылқымды өлтірмеші, Ербол. Достар, мен А? қазір Ешкім өлтіріп жатқан жоқпын ба? Кән сен қаяқтасың? Нұрбол қаяқта? Нұрбол, сен бағанағы жердесің ба? А? Төбелеріңе қараңдар. Нұрбол қайда? Атылып жатқан жерді көріп отырсың ба? Енді мен Нұрболды көріп тұрмын. Не үшін? Өзің өлтіресің. Мен мұнда өз үйімді салып отырмын. Жынды есіктер тауып аламын ғой. Ема, жынды есік қой. Қолымды соғып тастайын. И потом болдым. Кімге пеш керек? Маған, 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 маған. Бірінші Нұрболға, екінші Темірланға, иә, Темірға? Аха, жарайды. Екеуіңе 64-тен беремін. Имба. Мә, Нұрбол, Имба ғой мынау. Иә. ұстап кет мал. Темірлан, сен үй соғасың ба? Мхм. Үй соқсаңдар ғана беремін. Мен өзіме жеке меншік үй соқпайын. Темірлан ең қарсы. Мал да кішкентай. Е, сен менің үйімді арсың, жынды. Темірлан, Менікі жай палатка. Қақта. Қақта. Жоқ қой. Ұмытарынды ма? О, міне. Ем, от души Ербол. Түбіге қоймай ойнайды. Ағашымды балқытып тастаймын. Құмын. Ербол творческийді жүре бер, не, жауып кеттің ба? Ерболға наоборот кайф қой. Иә, Ербол. Басқаша. Ербол. Басқаша. Мен әшейін шағын екі ақ бөлме саламын болды. Екі ақ бөлме? Мхм. Мен бір бөлме саған не жоқ ма әлі? Әшейін бір точка ғой. Мен Қарасай, Темірлан қарасай. Ей, менікі бір точка Қарашы, емес. Темірлан. Қарашы, Темірлан қарашы. Ой, менікі бір точка емес, әшейін мынандай ғой. Мен бір не жасайын деп отырмын, идея келіп. Ей, мен мында мынандайрақ жасап қойдым, кішкентай үй ғой менікі де тоже. Кішкентай аралға дәу үйді кім салғанын көрінер. Мен қызық зат салып жатырмын, көресіңдер. Мен де қызық зат салып жатырмын. Е, Нұрболға қарасай бәлесін әммәні. Лестница жасап мен өзім. Ербол ма, опа. Өзім жасай саламын. Болды. Жетеді маған. Мен палкаға айналдырып не жасаймын. Еді. И, о, и мен енді төсек болады. Мен уже төсегім бар. Ебать, шатым. Ебать, шатым. Жаман тайып барады. Шатырың? Не дейсің, Темір? Екі деп бір деп. Тұңғыла ме? Жоқ, Дайындалыңдар. Ербол. Ма, Ербол. Жоқ. Ербол. Қой. Түнге, түнмен жүруге желание жоқ. Мә. Қайсыңдар? Е, қайсынікі айырам? Темірлан, Нұрбол, үй жағына қарашы. Бергеш бері, әнә. Тай отақпасын нахуй. Завод. Е, Арсен отақпасын нахуй. Не атылады? Әне көрдің бе? Сігілсең өз үйіңе сігіл нахуй. Құры бар. Пизда. Арсен лоқпен. Е, Темірлан, Нұрбол, үй жағына қарашы. Не үшін? Қарадым. Не? Не маған Саған? жынды салып жатыр. Қайсы не істеп жатыр? Қайсы қандай? Қайсы менің үстімде ма, Ербол? Таудың үстінде. Сен маған қарай. Далбан, Ербол! Не соқсасың мен таудың үстіне, далбан! Далбан. Сындырып тастайын ба Интер тауды? тартпай тұр. Анандай сенде жоқ қой, білесің ба, Нұрбол? Далбан, сапар. На, қазір мен на Көресің, не долбоебтің істейтініңді. кодын айырамын. Сәлемен керек жоқ маған, долбоеб. Аны шықпа, долбоеб. Е, күнге қойшы. Ербол, күнге қойшы. Дайындалыңдар дедім ғой сендерге. Дайынсыңдар, давай кеттік. Ербол. Екеуіңдер мен таудың үстінен алыңдар екеуіңді. Тауға мен қалай мінемін? Е, мен крышаның үстіне мініп аламын. Е, Ербол, молодец. Бәсе, манадан бері өйстіп қоймаймын. Ербол, сен молодецсің ба не? Ай, твою мать, қатып жатыр соққан. Менікі де қатып отыр. Түнде не қылыпсаңыз? Менікі ма мынау? Иә. Бәсе. Қазір осы жаққа бот, ана жақта төсегім әкеліп қояйын. А болатын да оқысың. Сосын не айтайын оға? А? Сен қорықпаймын. Түнде зомбилар келіп зорлап кетпесін. Кімді? Қорықпаймыз біз. Сол ғой, иә. Зомби бізге упор емес қой. Барамыз да мечімізді. Ера, не істеп жүрсің? Бля, Ербол. Не істеп жатсың? Не үшін сүйден қалған ма? Істемей ақ қойшы ғой, сөйтпен. О, қой, қарым ашып жатыр, бергей. А! Бере бер, мен сені тірідей жеймін ғой. Бергей бер. А, тіреліп қалдым, бергей. Сені тірідей жеймін. О, Мен тамақ. не істейін деп жатқанын білесіңдер ма? Ербол! Мен тауға баратқан жоқсың ба сен? Е, ой, істеме! Ербол, маған тау өсіретін берші. Темірлан тауға баратқан жоқсың ба? Или үйді өзіңе андай істеп беріп жатырмын. Е, Ербол, маған не өсіретін, не өсіретін берші. Ема, Ербол, красавчик. Рахмет. Кеш, Ербол. Бош. Ой, әне. Не берші маған? Ана тау өсіретін ше. Бумаға ұқсайтын. Өсіріп тастамай өзім өсірем. Онда сен менің тілегім да. Қандай? Отыңмен бір жерге Құрыш еш. Алып кет. Ема, қарным ашып жатыр, тамақ бар ма? Көбін берші, екі стагын берші, екі. Дауба не беріп тұрсың? Не сол әлеміз ба? Қумаш тағы. Онымен не істейсің? Бош тезе, ойнамай берші Ербол. Әш. Соны берсей ме? Мен төбеге ұйықтайтын болдым крышама. Бәсе енді. Крышама. Енді не істеп жатсың? Тауық берге бер, қарным ашты мен. А, өлемін мен қазір, тауық. Сиыр, қайдасыңдар? Ербол, тамақ бар ма? Тамақ па? Е, Ербол, маған сен мынаны өшіріп жіберші. Бітіп жатыр. Бір табаға да жетпейді. Ема, мына не жеймін? Ей, сен өзің істеп берші қойыңыз. Най. Тамақ жоқ. Әлі өскен жоқ, прикинь. Темірлан қарның. Темірлан қара, әлі өскен жоқ. Темірлан қарның аш жатыр. Екі стагын Қатты жіберем. аш жатыр ма Темірлан? Аха, Мә, төбеден алып тұрамын, ал. әке. Әлі істеп жатыр. Жерді же, Темірлан. А? Жерді же. И. О, рахмет. Мә, көп беремін, мә, тоқтат. Бол, жетеді. Тоқта. Жегізі бар, торт жейсің. Мә. Мә. Тоқта. Мә. Ербол, маған толтырып, мына, мынаның ішіне 64-те ағаштар салып берші. Печканы. Е, мен қазір не тауып Берейін ба талдарыңды? Жоқ. Ербол, маған печкамен, Ербол, мынаның ішіне құмдармен маған не салып берші, ағаш. Мына печка ішіне айна шықсын. Айнамен мына бәрін қосып тастаймын. Ал мен болса. Мынаны қараса, мен не болып кеткен әлемде. Әлемнің зар болып кеткенсің ғой. 12 айна шығыпты ғой. Е, өспейді ғой мынау. Ей, Ербол, не істеші? Жоқ, маған көп. Ой, өспей ақ қойсын олар, маған не істеші? Ананың ішіне айна бар, не істеп берші. Давай, неге бір жүрмін? Ананың ішіне мына бар, көп толтырып ағаштар салып не істеп берші ана. Е, айнаны былай қойсаң. Неге жеп қойдың? Жоқ. Бер салшы, бер салшы, бер салшы айнаны боя. Е, пісіресің ба? Пісір. Болды, анда ені алып, ағаштан алып тастайсың, көп алып. Ананың ішіне пони толтырып шықса, е, толтырып шықсын, ал көмегің тисін хотя бы. Блядь, бәрін толтырып берші. Так, достар, сіздерді ұмытып кетіппіз. Заттарын салып қояйын. Үстіне ал, астына ал. Үстіне ал, астына ал. Хотя мала, менде сандық та жоқ қой. Сандық. Сыймай сымай жатыр маған. Сыймай. Жасасай, сандық қана ғой. Жынды, не ресурсым жоқ. Мына ағаштарды сындырмаймын, қараса, әдемі келтіріп тұр ғой. Закатты Темір аға әдемі келтіріп тұр ма, қарашы закатты. Аха. Бұзуға нем бұзғым келіп тұрған жоқ, әдемі ағаштар. Ема, Нұрболдан миллион печка ғой. Бол, Нұрбол, давай. Болды ма? Бәрі жақты ба? Мен өзіме енді мына жақта не жасап алайын. Мә, Нұрбол. Мә, Сен, Ербол, мен не істейін деп жатқанын білесің ба? мә. Е, рахмет. Алдай. Алдым. Мә, тағы да. Керек емес. Мә, ал. Беріп тұрған кезде алу. Не сұрап жатыр, Нұрбол? Нұрбол, менде картинка алып кетемін. Е, маған бер картинка. Темірлан даласында. Темірлан, білесің ба? Хм. Мен мына жақтың бәрін полный немен қосайын деп жатқанымды. Неме? Айнамен. Ой. Айнамен не жақсы болса. Мынау сен даланың не қарсы, Темірлан, не қарсы? Е, көп картинка іле бермеймін. Темірлан, қарсы, мен талдым, Нұрбол, талдым. Көрдім. Не? Картинка. Жынды, Ербол. Сен ғой. Е, мен есім кім сындырып кеткен? Қуасың ба, Ербол, мынау не мынау? Алла. Ал. Темірлан, не? Ей, екен өнердіремін мен мирдан шығамын. Ербол, не істейсің? Мирдан шығамын. Е, мені неге қойып, не қойып кетші, Ербол, мені? Не? Анау неге қойып кетші? Корольға. Шығамын мен мирдан. Оны бля. Корольда пайдасы жоқ болып тұр. Қазір сотканы қойса, қазір кетші. Қолым бар, заряд көріп жатыр. Давай. Сен бот ойнамайсың ба? Сайтқа кірейін де, исламда кірейін да. Шықтым. Мә, оның сотканы үйге заряд кіре салшы. Бар өзің. Қойып кет. Біз ойнаймыз ол жақта. Ойнап отырамыз. Теміран, сен аш, иә? Hı? Сен аш, иә? Давай. Давай. Ойнамас.